Урал қаласында жылқы бағып отыр. Шаруа шаһар шетінде қоражай салып, қамбар ата тұқымын бағуды қолға алған. Күн сайын биелерді сауып, тұрғындарға саумал мен қымыз таратып келеді екен. Иә, табиғи өнімге сұраныс артқан іскержан кәсіппен қатар осы ұлттық құндылықты ұлықтауға ден қойды. Ол өз балаларымен қоса жылқыға құмар өзге жеткіншектерді де ат белгілікке баулып жүр. Ауылдың тынысын қалаға келді. Ата кәсіпті түлеткен фермер қалаға жылқыларын әкеліп бағып отыр. Қазір қыс мезгілі болғандықтан қамбар ата тұқымдарын қорада ұстап, жем шөбін салады. Оларды күніне 4 мезгіл сауады екен. Ақылбек Ишанов бірер жыл бұрын шаһарға алдымен 2 бие алып келген. Саяжайға киіз үй тігіп, саумал сата бастады. Кейін ақырындап шаруашылық нысандарын салды. Бие сүтіне сұраныс артқан соң, жылқыларының санын арттырды. Алайда қалада үйір жылқыны бағу алғашында оңай болмапты. Басында қиын болды, өйткені мына жердің айналаны өзімді дұрыс білмеймін. Мысалы, тоғайдың ішінен жылқыны жоғалып кетіп жүрді. Бір жағында жол болса, ар жағында жайық. Датчиктер бар, оң арастырып бітсе малды жылқыны шығару қиын. Қазір шүкір айналаның бәрін енді жаттап болдық. Шаруа қазір қалада 20-дан астам жылқы бағып отыр. Қыста сауын биелердің саны азаяды, ал саумал мен қымызға сұраныс төмендеген емес. Қаламен қатар ауылдық жерлерден де келетін тұтынушылар бар. Олардың көбісі дертке дауа іздеген жандар. Емдікке моншақтығын ішкен дұрыс дейді. Сол ішеміз. 10 күн ішіп демалып арасында сол келіп тұрамын, жақсы. Фермерге балалары қолғабыс қылып жүр. Қара домалақтар жылқыны ер тоқыммен де жайдақ та тізгіндей алады. Қылқұйрықтарды күтіп баптаудың қыр-сырын меңгеріп келеді. Шаруа жылқыға аңсары ауған өзге жетіншектерді де ат белгілікке үйретуге дайын. Қазірдің өзінде шаруашылыққа балалар жиі келетін болыпты. Мен осында жылқа еркін отырып шауды үйренген ұнайды маған. Мен де үйреніп жатырмын, достарымнан қалыспай. Шаруа алдағы уақытта балаларға арнап ұлттық спорт үйірмелерін ашуды жоспарлап отыр. Қаладағы ат спорты мектебінің мамандары бұл бастамаға қолдау көрсетпек. Елтеман Смадияров, Болат Жарылғасов, Қанат Махмутов, Орал, қорытынды жаңалықтар.